Киберпол қызметкерлері 20 миллион теңгеге 6 адамды сан соқтырған алаяқты ұстады. Полицияның жаңа құрылымының жұмысы осылайша облыста оң нәтиже бере бастады. Дегенмен құқық қорғау органдары алаяқтықтың күн сайын түрлі тәсілдері пайда болатынын ескертеді. Өңірде жыл басынан бері 450-ден астам осындай факт тіркелген. Алло, сәлеметсіз бе? Сіздің жақыныңыз жол көлік оқиғасына тап болды. Дереу ақша қажет. Бұл алаяқтардың жиі қолданатын сөзі. Қарт кісілердің сеніміне енгеннен кейін олардың ойлауына уақыт қалдырмай бірден үйлеріне барып ақшаны қолма-қол алып отырған. Жақындары үшін алаңдаған егде адамдар бар жиған тергендерін танымайтын біреудің қолына ұстатып жіберу жағдайы соңғы айда ғана 6 рет тіркелген. Келтірілген шығын 20 миллион теңгеден асты. Жедел тергеу іс-қимылдарын жүргізу кезінде облыс орталығының 6 тұрғыны зардап шеккені анықталды. Олардың барлығы зейнет жасындағы адамдар. Оларға үй телефонына қоңыраулар келіп түсті. Және белгісіз адамдар туыстарының апатқа ұшырағанын хабарлады. Алаяқтар қолда бар ақшаны беруді сұраған. Күдікті Қостанай қаласындағы қонақ үйлердің бірінде люкс нөмірінде ұсталды. Одан 800 мың теңге сомасында ақша тәркіленді. Ал қалған қаражатты қымбат телефон, заттар мен ойын-сауық құралдарын сатып алуға жұмсаған. Барлық арыздар бойынша алаяқтық әрекетіне қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Тергеуге Киберпол бөлімшесі мен Қостанай қаласы полиция басқармасының қызметкерлері жұмылдырылды. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сонымен бірге жәбірленушілер үйлеріне келген бойжеткенге ақша берген. Оның келбеті туралы сипаттамалар әртүрлі болды. Ол жасанды шаш ауыстырып отырған. Оның үстіне қара көзілдірікті және әртүрлі бас киімдерді киген. Бірде орамал тақса, келесі де қалпақпен жүрген. Келтірілген залал сомасы 20 миллион теңгеден асты. Аталмыш қылмыс түрі биыл бұрынғыдан да көбейген. Мамандардың айтуынша, алаяқтар ескі әдістерді де жиі қолданады. Ал тұрғындар қанша хабардар болса да, олардың торына жиі түседі. Ондай жағдай болған, менмен бес, а менім апаммен. Мен апам үйінде шай ішіп отырған, сол кезінде телефон шырылды. Қалтағы апамда баласы бар, Қайрат деген. Ойбай апа, тез ақша әкеліңіз, сіздің балаңызды КПЗ-ға закрыли деп. Солай, сосын апам, апалақ, тұпалақ, ойбай енді мен ол ақшаны қайда апарам, не болып қалды, деп сасқалақтап, мен де сасқалақтап қалдым. Сосын келіншегіне звондым, айтым, ай, әйеліне звондайыншы, звондасай келінге, мүмкін сол кішкене звондап, анықтап білер, деп. Сосын келіншегіне звондай, ой, таста, говорит, не переживать, это, говорит, обманывает. Жаңа ғана сөйлестім, никакой не это, ондай жоқ жағдай деп. Естідім, аха, телевизорда көрсетіп жатыр, жайды айтып жатыр, бірақ ондайға мен әлі неткен жоқпын. Полиция азаматтарды мұқият болуға, белгісіз біреу қоңырау шалса, алдымен сабыр сақтап, ақпаратты мұқият тексеріп алуға кеңес береді. Немесе полицияға хабарлау қажет. Мамандардың айтуынша, Киберпол жобасы жұмыс істей бастағаннан бері қылмыстың осы түрін ашуда оң нәтиже байқалуда. Оразғали Нұрғалиев, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.